көрермен эфирде өз ойым Алма Салтай. Және Лайла Сұлтанқызы, амансыздар ма? Түф, өзімді бір таныстыра қояйын дегенім. Көңіл күйлеріңіз қалай? Біз хабарымызды баса сақ деп отырмыз. Бүгін өте бір сондай әсерлі, көңілді, сондай бір тақырып емес, бір сұхбаттар болғалы отыр, иә? Иә, бөлек-бөлек сұхбаттардан құралған әдемі бағдарлама болады. Бүгін алып анадан туады деген бір ғажап тақырып төңірегінде сөйлеспекпіз. Демек, біз алыптардың аналары туралы айтамыз. Иә, сіздермен мынадай бір жағымды жаңалықпен де бөліскім келіп тұр. Француздар Денис Сеннің атынан сайыс өткізбек. Францияда өтіп жатқан мәнерлеп сырғанаудан гран-при жүлдесінің соңғы этапы біздің жұлдыз. Небәрі 25 жасында дүниеден озған фигурист Денис Сеннің әруағына арналмақ. Иә, арасында Денистің есімі кәрі құрлықта да әйгіледі. Францияның мәнерлеп сырғанау федерациясы осылайша қазақ халқының қайғысын бөліскіміз келеді депті Қазақстанға жолдаған ресми хатта. Ана үшін баласының ата-ана үмітін ақтағаны маңызды. Алайда балаңның аман есен көз алдыңда жүргеніне жетер бақыт бар ма? Иә, дәл осы жағдайларды ескере келе, біз бүгінгі эфирде, бүгінгі тақырыпты, бүгінгі алдағы сағат жарымды осы жұлдызды туған аналарға, алыпты туған аналарға арнамақ боп ұйғардық. Иә, біздің байланыс телефонымызда жұмыс жасап тұр, экранға шығып тұр. Құрметті көрермендер, аккаунттарымызға өз ойларыңызды, комментарийлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Біз енді сәл артқа шегініс жасауға тиіспіз. Осыдан 18 жыл бұрын алаштың арда туған ұлы батыр Бекзат Сатырханов дүниеден озған еді. Бекзаттың небәрі 20 жасында әлем шыңын бағындырған сәтін тағы бір тамашалап аламыз. Ол қазақтың маңдайына біткен жарық жұлдыз. Ол халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Ол тәуелсіз қазақтың бокс тарихындағы тұңғыш олимпиада чемпионы. Ол жасындай жарқ еткен Бекзат Сатырханов. Подходе работает Бекзат Сатырханов, уверенно двигаясь к своей золотой медали. Иисус делает такой прогноз, на данный момент это будет справедливо. 8 очков! Сиднейдегі женісін Түркістан қаласының 1500 жылдығына тарту еткен, 18 жасында қажылыққа барған, әлі де 3 түркін олимпиада чемпионы боламын деп алдына мақсат қойған тарихи тұлға. Қазақ халқының көк туын биікке көтерсем, дүниежүзінің алдында қазақ халқының ән нұрын естіртсем деген ойда болдым. Ол арманыма жеттім және қазақ халқының сенімін арттым деп ойлаймын. Қамшының сабындай ғана қысқа ғұмырында елінің елеулісіне, халқының қалаулысына айналып үлгерген нағыз батыр. Жарық дүниемен ерте қоштасса да, ер есімі мәңгілікке ел есінде. Ең бір әдемі сәті, қошемет көрсетсеңіздер олар. Бүгін студиямызға... Мен денемде андай. Әлі күнге дейін, я, осы видеоны көргенде. Бүткен тірлік бедесің. Себебі мұна сәт біз білеміз қолынан. Біз көзімізден көп жылап, сөйлер болдық көріміз. Құрметті көрімен, мен шын айтқанда Бекзат бауырымыздың анасын мен бірінші рет тілдескелі отырым. Мен де. Өте үлкен қошеметпен ортаға шақырғым келеді. Кезірек. Сырлы Гүл апа бесіктегі Бекзатқа қарап, олимпиада жеңімпазы болады деп армандаған. 20 жыл, я, анасының емірене күткен арманы тура 20 жыл өткенде орындалды. Бауыр еті баласының әлем шыңын бағындыра алатынына сенді. Қарсы алыңыздар, Сырлы Гүл Шойбекова. Сырлы Гүл апамыз бүгін жалғыз келген жоқ. Өзінің немересі ақ ниетпен келіп отыр. Келіңіздер. Иә. Амансыз ба, жағдайыңыз қалай? Сәлеметсіз ба, қалыңыз қалай? Мен орнымда отырсыз ба, келіңіз? Қандай әдемі. Қарашы, оңтүстіктің келіндері қандай әдемі, иә? Менің мамам ұқсайды екенсіз. Жағдайыңыз қалай? Жақсы. Батыр Бекзатты туған асыл ана бір ақ ниет. Сәлем. Қош келдіңіздер. Көген денсаулығы жақсы ма, аман есен бе барлығы? Жақсы, бәрі аман есен. Елден сәлем сіздерге. Түркістан облыс туыватыр, құттықтаймыз омен. Облыс тұрғындары олжасыз. Облыс орталығының тұрғындары. Шымкентте тұрасыздар ма? Түркістанда тұрамыз. Түркістан батыр Бекзаттың сүйікті қаласы. Өзінің туған жері. Түркістан 95 деп жазылған құмыра бар ма әлі үйде? Бар, бар. Бүкіл газеттерге звезда болған құмыра. Бар. Ал, апа, енді қош келдіңіз. Астана суық қазір. Келес алға айтып жүрген шарсыз. Астанада ұл қыз
Кім тұрады мұнда? Аснада менің 4 немере қызым оқиды осы жерде. Біреу Ақниет. Біреу Ақниет. Екі қызым отыр ана жерде. Қол көтер қосыңыз. Немереңіз қапа? Екеуі де немерем. Тағы да қайсы? Біреу енді осы аснаны бітіріп, ауылда. Ұқсайды бір өріне. Екеуіңіз ағайындысыздар ғой, деме? Ағайынды. Ұлдың қыздары ма? Менде үш ұлым бар, со ең үлкен ұлымнан екі қыз. Мына одан кейін ұлымнан осы қызым қазір сияқты қолатыр. Болаттың қызы. Танимыз ғой Болат. Бір қызым, енді ең үлкен қызым, ол осы жерде медицина университетін бітіріп, биыл Құдай қаласа ауылда бір жыл болып қалды, жұмыс істеп жатыр. Апа, өзіңізде медициналық қызметкер едіңіз ғой, иә? Сіздің жолыңызды қуып ақ қалады. Қыздарым, мына бір қызым отыр осы жерде, ол үшінші курста оқып жатыр сол медицинада. Қайсы? Әсемгүл деген қызым отыр. Әсемгүл. Сырлыгүл Әсемгүл өзіңізге ұқсатып қойғансыз ғой. Ал Әсемгүлдің әпкесінің аты кім? Маржан деген қызым отыр. Қыздар, микрофон алып қосылып отырмын да, жарай ма әңгімеге, иә? Бұл қызым қазгуді бітіріп, эконом фагын. Үш жерде қазір. Жолдасыменен екеуі, жолдас жұмыста. Көке қалды, сіз сол Астанаға қыздарды сылтауратып келдіңіз. Келдік, Құдай қаласа. Сіздер шақырған соң енді бізде не жатпайын, қарсылық жоқ. Бекзаттың аты аталған жерге еш уақытта қарсылық білдіре алмаймыз біз. Апатай, мынандай жағдай. Мына балалар жас балалар ғой. Көкесін көрді ме Бекзатты, әлде одан кейін дүниеге келген балалар ма? Көкесін осы Маржан көрді енді. Маржан? Жарайды, сұрап көр Маржан өзі. Мен ол кезде... Айта бер. Мен ол кезде 3 жаста болғам. Есінде жоқ. Кішкентай ғой енді, есінде жоқ ау деп ойлаймын. Көтеріп сүйген кездер былай бар шығар, иә Маржан? Сурет бірдеңе жоқ па? Бар ғой, есінде бар, бірақ өзім есінде жоқ. Бекзат болғанда ол 3 жасар, одан үлкен қызым 5-те еді. Енді ол қыздың ойында бар. Мынау қызға Әсем екеуі бір жылда. Келіндердің ішінде болатын енді. 2000 жылғылар. Сонда жәрдегі Бекзат екеуінде әбден күткен ол болады деп. Атын өзім қоямын деп. Қандай аттайындаған? Екі қызда қыз боп қалып, өкпелеп, жеңгелерім қыз туды деп. Бұл қыздың атын Қарағанды да Азборда жатқан. Сөйтіп атын өзім қоямын, жеңген болсаңса ұл туады ғой деп күткен ғой енді. Сөйтіп қыз туды келін деп айтсақ, онда ертең атын айтайын деп. Ақниет деп атын қойды өзі. Сөйтіп Бекзат қойған, Бекзат Сатарханов қойған. Бекзаттың қойған аты Ақниет деп. Одан кейін, үш аптадан кейін Әсем гүліміз дүниеге келді. Әсем де қолпырып жүре берсінші деп, ол қыздың датын қойып кетті. Бекзатты екінші рет ренжіткен осы кісі десеңші. Үмітін ақтамаған. Негізі Бекзат 4-ші ұлым, 3 ұлым бар алдында. Екі ұлымнан кейін маған негізі жағы өзіміздің коллега докторларымыз ұрсат бермеген, болмайды деп бір давлением болды. Жоқ, бір бүйректен бір давлением болдым. Сөйттікті екі ұлдан кейін болмайды деп, мен екі ұлды өзім бетіп ұрланып жүріп, тығылып жүріп. Үшінші ұлымды 6 айлығында бар ұшатқа тұрам бірге істейміз қыстың күні. Күн суықта уақытта қалатпенен бітіп жүргенде білмейді екен аналар. Апайларымыз білмейді. 6 айында барып ұшатқа тұрған мәйтісім алып тұстайды ана баланды. Бірақ өзіңіздің жағдайыңыз қалай болып жүрді? Енді Алланың берген сол өзі адамның өзінде бір мақсат арманы болады. Мен енді осын туам, Құдай қуат берсінші маған дегендей бір. Одан кейін Бекзатта вообще рұқсат бермеді. Бітті дедім ма? Болды дедім ма? Болды деді. Сол қан қысымына байланысты ма? Қан қысымына байланысты. Қазір қан қысымы мазаламай ма? Бар ғой. Бар ма? Бүгін енді сәмелеттен азын 9-а шыққан, мінекей сіздердің нелеріңізге мені келдім. Себебі Бекзат деген жерде отказ жоқ бізге. Рахмет. Келеміз. Әруақ риза болсын. Сонымен Бекзатты көтергенде, көтеруге мүлдем рұқсат берген жоқ. Мақсат пен Бекзаттың арасы қанша? Мақсат пен Бекзаттың арасы 3 жасар. 3 жас. Дәрігерлер сонда да рұқсат бермей ме? Көп жағдайда 2-3 жылдан кейін рұқсат беріп жатады. Бермейді енді, бермеді. Кесір тілігімен алуға? Жоқ, ол үшін бермеді. Содан? Үйде көке сонда қоймады ма?
жоқ, көкеңіз бізге бала керек, керек емес деп мені бір екі баладан кейін перерыв жасатқан әдеті бар, ол кісіні менімен бірге, бәріміз коллегамыз, бірге істейміз. Содан бір төрт айлық баламды алып тастаған мені ой байлатып. Қай кезде ол? Кім қай? Екі баламнан кейін. Мақсаттың алдында? Алдында. Содан кейін ғой, қашып жүріп... Ешкімге айтпаған дейсіз? Ешкімге айтпаған сіз ол бұл. Иә, сөйтіп қашып жүріп, ол кісіге де айтпаймыз. Білмейді екен ер кісілер. Иә? Жоқ, мен де білмейтін, мен де бірінші рет біліп отырмын. Ана айтуға қорқам, енді ұшатқа тұрғаннан кейін бірақ білді ғой. Білгеннен кейін айғай болды ма? Содан кейін енді саған бала керек па, жан керек па дейді ғой енді. Дегенді конечно. Содан докторға барғанда ол айдан алы, анықой енді барғанда өзім бәріне де өзім жауап беремін. Өзім бәріне де кінәлі болсам да, бірақ аман есен. Өзім дәкенсе тұрам дедіңіз ғой. Иә, осы баланы босанып алам деп сөйлепті. Босанып алып құдай қаласа. Енді көкенің айтқаны да дұрыс қой. Ол кісі дәрігер болғаннан кейін біледі ғой, ол жағдай қалай болатынын. Қан қысымы деген ол ең бір қиын нәрсе ғой. Иә, оның үстіне қараңызшы, көке бар Сейілхан аға. Сосын жа тұңғыш ұл бар, аты кім? Бағдат бар. Бағдат бар. Болат бар. Болат бар. Енді мақсатым келді тағы үшінші. Мақсат әлі келген жоқ қой енді. Сол үш кісінің қарсылығына қарамай сіз өзіңіз шешім қабылдап жүрсіз. Иә, сөйтіп қой. Болат керек болып тұрған болып тұр ғой. Бекзат керек болып тұр ғой енді. Ол кісі енді сіз жоғалтып алса, бәрі жетім қалғалы тұр ғой, көрдіңіз бе? Иә, сосын енді алаңдаған ғой Сейілхан аға. Ашуланды ғой енді, ана докторларымыздың ашуланғанын көрсеңіз енді бәрі өтіп кетті, ертек сияқты. Иә. Сонымен Бекзат дүниеге кесірлік арқылы келді ме? Жоқ. Мен енді айтса күлет. Мен негізі Бекзатты 6,5 айлығында барып учетқа тұрдым. Енді ішіңіз шыққан жоқ па сонда? Шығып кетті ғой енді Бекзат апайды. Кәдімгі ғой. Мен 6,5-ны бөшке болам кәдімгі. Ана қалың кең пальтоны киіп алған, кең халатты киіп алған. Апа сөзіңізді бөлейінші. Апаның байқа мен түсінгенім, апа үнемі қыстай қалат болады ғой. Сондай сияқты. Шағында қыстай бітіп жүрем, 6,5 айында бардым. Түркістанның бәрі есеппен ғой, бәрі есеппен. Өзінің медикті жәрдегі содан учетқа тұрып алдым да. Енді ана декретке шыққаннан кейін мен қашып кетемін ауылыман, ар жақта. Қай жақта? Далалы жерде, Буденный деген ауылда, Сырдарияның жағасында. Ауылға қашып кетемін, ол уақытта телефон жоқ. WhatsApp жоқ. WhatsApp жоқ, сотка жоқ, ешкім іздеп таппайды мені. Сөйтіп ол қауіпті емес пе, өзіңіз, апа қарашы. Уақытта келдім. Жоқ, өзіңіздің қан қысымыңыз мазалайды. Иә. Жүктісіз. Анау Буденный жақта больница да жоқ шығар ол жақта? Больница жоқ. Енді неғып жүрсіз? Күні ыстық ол жақта. Енді күннің салқын уақытысында болсаң, бірақ енді өзіміз медикпіз, әйтеуір режимін сақтаймыз, сөйтеміз, бүйтеміз. Ой алла. Иә. Ерлік қой мынау, ерлік қой. Басты уайымдамау керек. Иә. Бір мақсат қойып, мен енді осыны аман есен дүниеге әкелемін деген бір ой мақсат болады, соныменен келген бала. Мен қалай да олимпиада чемпионын өмірге әкелемін дегенсіз ғой. Елімізді күллі әлемге танытып жүрген Димаш Құдайберген желідегі парақшасында әжесін ана дейтіні жайлы жиі жазатын. Семьямызда өзі бәріміз бірге тұрамыз. Қанат, Света, студент болды сол кезде. Сосын енді алаңсыз ертеңгісін кетеді. Атасы екеуміз қасымызға алдық Димашты. Сол қатынан шыққаннан кейін біздің қасымызға жатсын деп. 10 жасқа дейін біздің екеуміздің ортамызда жатты. Папа, мама деп айтып кетті бізді. Бұларды аға апа деп кетті, ағатай апатай деп. Димаштың анасы, танымал әнші Света Айтбаева мен әжесі Миуана Димаштың балалық шағын қызықпен еске алады. Ұрынып қалатын, аяғым қолын ауыртып алатын, сондай бала бұл. Аяқ қолын ауыртып, сындырып, бәрін сындырып, бәрін жарақаттап, кәдімгі ойын баласы ғой, ойнап кетеді кешкі. Димаш енді кәдімгідей кез келген қазақ отбасында қандай тәрбие алады, сондай тәрбие алды. Әкесімен Сочиде Новая Волна жобасында жүрген Димаштың әжесі мен анасы, баласы атқа мінсе, анасы тақымын қысар демекші, әр байқау алдында ұлының тілеуін тілеп отыр. Жұлдыз бола қояды деп ойлаған жоқпыз енді, онда бір алланың берген дарынды шығар, бақпа сондай шығар енді. Деп айтып отырамыз, оны да өзімде де ондай
асқақтаған бұндай қасиет бойында жоғау деп ойлаймыз. Жауапкершілігі мықты енді оның өзінің. Сол жауапкершіліктің арқасында қазірде де енді түнмен дайындалады ғой, мен ертең сабаққа барасың ғой деп тұрса ешкішкене есің. Ой мама, кімдер қатысатынын білуің керек, қандай дауыспен меңгерді, мен одан басымырақ түсуім керек қой деп. Димаш айым сенгерге қатысқалы бері 2 жылдан асты міне. Содан бері Димаш көбіне басқа елде байқау әбден басталған кезде барып біз мына жақта елде отырып біз сол кезде ғана түсіндік ол байқаудың өте қиын екенін. Димаш соның барлығын біліп тұрып, ол барып арнайы соған бел байлап қатысты. Қадірлі көрермен, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Табысты көшбасшы бала тәрбиелеудің 5 жолы дейді. Бірінші, сыйлық беру. Қандай да тапсырманы орындаған үшін. Бұл мақсатқа жетуге үйретеді. Уақыт пен ұқыптылықты қажет ететін жұмысты тапсыру. Бұл төзімділікке үйрететін көрінеді. Шахмат ойнап үйрету. Бұл табандылыққа баулиды. Жиі мақтау өз-өзіне деген сенімділікті арттырады. Бастаған істі аяғына дейін жеткізу ерік пен жігерді қалыптастырады, шыңдайтын көрінеді. Иә, хабарымыз жалғастырамыз. Жұлдыз суған аналар, біздің студиямызда құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп отырсыздар. Сырлыгүл апамыз келіп отыр, Бекзат Сатархановтың анасы және де Бекзаттың ағасының қызы Ақниет. Енді Бекзаттың қарындасы Ақниет біздің студиямызда. Апа, сонымен 4-ші баланы қиналып дүниеге әкелдіңіз Бекзатты. Бұл Бекзат болатын. Иә, бала енді өзіңіздің қан қысымыңыз болса, босану процесі жеңіл болды ма? Әлде енді Бекзат осындай бір қазақ елінің намысын қорғасын деп Алла Тағалам жеңіл етіп берген шығар. Мен негізі 2 ұлымда да қиналдым деп айта алмаймын. Жақсы босанып алдым. Бекзат кішкентай кезінде, мынау 1 айлық, 2 айлық кезінде бала тұмауратып жатады, вирустап жатады. Бекзатта денсаулығына қатысты? Бекзатта денсаулығына қатысты ешнәрсе болмады. Жақсы өсіп келе жатқан. Қанша килограмм болып туды? 3 болып туды. 3 килограмм 300 болып. Нормальный, бәрі жақсы. Жәрдегі жүрегі левтің жүрегіндей деп бір орыс апайымыз айтатын. Жәрдегі сонда бір өзгеше ол дүниеге келді деген Бекзат болғанда. Солай Бекзат 6 айлығында, бірақ Бекзат қатты ауырды. Бір балаларға көр шыққан, сол жылы көп балалар шетінеп кетті. Бір вирусы ғой, қызылша. Иә, қызылша. Қызылшаның бір басқа вирус кепті біздерге. Содан бір талай балалар сыпырылып шетінеп кетті. Сонда Бекзат бір 6 күн комада жатты үйде. Өзім қараймын қасында күндіз түні. Иә. Ол кезде аурухана болмады? Бар ғой, аурухана бар. Өзіміз бірге істегеннен кейін жолдасымыз зап-педиатр күнде келіп көріп тұрады. Енді ол балалар шетініп кетіп жатыр. Ол енді менің ұлымды адам болады деп ойламады. Күнде папамызға айтып кетеді екен. Бүгіннен қалмайды, ертеңнен қалмайды. Енді ішегі жабысып қалды, 6 күн болды, бала ембейді деп айтып кетеді. 6-шы күні жағы маңдайында қолым жатады, шприц қайналып тұрады. Онда бізде қазіргідей жәрдегі адына разы бен шприц жоқ. Жоқ, қайнатады, есімде алмай. Сонда жағы түнде салып болған екен қайнатып дайындап қоям. Сонан бір сағат 2-лерде температурасы баланың көтеріліп баратқан сияқты болды да. Ана шприцті қайнаттым ба, қайнатпадым ба, енді есеңгіреген ғой, 6 күн ұйқы жоқ. Сөйтіп қайнатқанмын ғой дегенде жарып панижайшы укол салдым. Азанында таңертең балам оянып жатыр, бірақ жамбасын абсцесс жасадым өзім. Инфекция кіріп кеткен. Инфекция кіріп кеткен, ана қайналмаған шприцтен. Сөйтіп қордың үстіне абсцесс қосылды. Иә, ол қордан балам тәуір болды, есіне келді. И абсцесс жасадым. Абсцессті хирургияға алып бардым, өзім мойындадым, мен жасадым. Ол уақытта экстренный береміз ғой біз, өзім хирургиядам. Ол сойқан сұмдық, сол моментте Москваға жетіп тұрады, сондай нарушение. Мен жасадым ғой, өзім жасадым ғой енді. Ол кездегі шприцтарды еске алсаң шапа. Иә. Шприцінің өзі. Иә, сондай пример. Солай сөйтіп 6 айдан кейін. Кесті ма оны? Иә, ол іріңдеп кетті, оны кесті, оның орнында рубец қалды. Сонда Бекзаттың айтатын әңгімесі бар. Есікіріп ана өзі жаңа спортта жүрген уақытта айтады ғой,
мама, егер мен жоғалып кетсем, мені айтпай танып аласыз ғой дейді. Жамбасында тыртығы бар деп. Аруесі қап кетті ғой. Қазір қадірлі көрермен, сіздердің назарларыңызға, біздің ортамызға тағы да бір олимпиада чемпионын туған Асланнан шақырғымыз келеді. Данияр, елеусен тұрған басын. Мен бәрін өзім осы жол сізді. Жағдайыңыз қалай, қош келдіңіз. Өте қоныштым келіңіз. Түрлетіңіз. Саламатсыз. Түрлетіңіз. Ол нағыз өзіңіз. Спорт. Енді жаңа айтып отырмыз. Сырлыгүл апамыз келіп отыр Түркістаннан. Бекзат бауырымыздың анасы. Ғали апамыз, Даниярдың анасы. Жаңа айтып отыр, ағайынды Саттархановтар күреспенде, бокспенде айналысты деп ағас. Біз енді бәріңіз біле бермейтін шығарсыздар, Данияр ғана емес, бұл отбасында барлығы спортсмен десек болады. Үлкен ағасы да Америкада бокспен айналысы кетті. Жағдайыңыз қалай апа? Жақсы. Немерелер өсіп жатыр ма? Өсіп жатыр. Өзгермейді ғой, осыдан бір 3-4 жыл бұрын отбасынан сұхбат алған апам сол қалпында. Данияр қалай? Жақсы, дайындықта қазір. Дайындықта. Күрт өмір өзгеріп кетті, иә? Данияр бірден шетелге кетіп қалды. Дайын болдыңыздар ма осы бір сәтке өздеріңіз? Жоқ, негізі мен онша дайын болған жоқ, өйткені деген енді биік шыңды бағындырды, енді бір тынышталамыз ба деп ойлағам ғой. Иә. Ол мен әлі тыныштық бермей отыр ғой енді. Сөйтсе ол онша биік шың емес екен деп қалдыңыз ба? Одан да биік шыңдары бар ма екен тағы да? Жоқ, меніңше енді Олимп деген? Олимп деген биік шың ғой. Иә, ең биігі ғой. Ең биігі ғой. Баланың өзі әлі жаспын, көрейін деп тұр ғой енді, өзі біледі ғой. Жаңа Бекзаттың дүниеге қалай келгенін айтып, Сырлыгүл апамыз бөлісіп отыр. Енді бізде әңгімен сол әріректен бастасақ. Бекзат 4-сі екен. Данияр бізде 3-сі ғой? 3-сі. Кенжесі? Кенже. Иә. Бекзатты дүниеге әкелерде дәрігерлердің бәрі қарсы болған екен. Болмайды енді, денсаулықтағы қан қысымына байланысты деп. Сіздің жағдайда бұл жоспарланған болды ма? Жоқ, біздің жағдайда маған мүлдем болмайды деген болатын. Неге? Неге байланысты? Осы жерін сәл кешіріңізші. Қадірлі көрермендер, әсіресе біздің қазақтың қыз келіншектері, сіздерге бір кеңес бар. Егер сіздерге бір перзентті сізге болмайды десе, сіз оны өмірге әкелуге тұрсыңыз. Себебі сіздің ішіңізде олимпиада чемпион жатуы мүмкін. Жоқ, ол жалпы Данияға ғана қатысты емес. Бірінші қызымдан да сөйтіп айтқан. Ол былай денсаулығым жақсы, тек бір токсикоз деген қатты болатын да. Сондықтан төрт-бес ай аш отырасын, ол дені дұрыс бала болмайды, бәрі дендері сау болмайды, ақауы болуы мүмкін, денсаулық жөнінде де. Я болмаса, денсаулығы мықты болса, ақыл ойынан деген, бірақ Алла тағала өзі біледі ғой. Иә, иә. Иә, сондықтан Құдайға шүкір, үш баламда дені сау. Сізді токсикоз бірінші айдан көтерген кезден бастап болған, менің бір құрбым бар, 9 ай жатады ғой. 9 ай тамақ жемейді. 5 айға дейін. Содан жаңағы бала түсіп қалу қаупі бар деп, тұрмайды орнынан. Енді сіздің жағдайда 5 ай токсикоз. Токсикоз деген не ма? Жүрек айнитын ба? Жүрек айнитын. Жүрек айнитын деген ол өз алдында ол мүлдем. Негізі токсикоз деген дүние алмас. Ол аяғың ауыр болып енді көтерген кезде болуы да мүмкін. Ол соңғы айларда да болуы мүмкін. Жоқ, ол жалпы жай токсикоз бола береді. Жалпы жай токсикоздар бола береді. Ол бір ерекше бір миллионда біреу болатын. Түр жарым айға дейін мүлдем суды ішпеймін, тамақты ішпеймін. Алла тағала өлтірмейді, айта білмеймін. Қалай салмақ тастап? Салмақ тастады ғой. Гемоглобин де төмендейді, бірақ енді 4-5 айдан кейін ары қарай бәрі қалпына келеді. Денім сау, здоровый. Тамаша. 4-5 ай ішпейсіз ештеңе? Иә. 4-5 ай ішесіз. Иә, енді система жібере береді ғой тек. Системамен тамақ аласыз. Онда түсінікті дәрігерлер неге болмайды? Дәрігерлер көмектеседі. Онда иә. Ал енді бірінші қыз, содан кейін ұл, одан кейін Данияр ең кішісі. Ұл мен Даниярдың арасы Дәурен ғой? 5 ай, Дәурен. Дәурен мен Данияр. 5 жыл. 5 жыл. 5 жыл. Ал қыз бен Дәуреннің арасы? 2 жыл. 2 жыл. Сөйтіп Даниярдың жастық балалық шағына оралайық. Иә, туларға дейін. Ол да Дәуренге еліктеп бастады ма? Енді жалпы біздің үйде әкеміз, әкез өзі жаңа балалар дайындайтын болғасын, енді бірінші жаңа үлкен бала мен жүрді.
үлкен дәуремен айналысып жүргенде Данияр кішірек бала, сол залға бірге барып жүріп, сол тіпті ойнап жүр дейміз ғой, тек барады, бірге барады. Залда ойнап-ойнап келеді, үлкен баламен айналысады. Сосын және үлкен институт оқитын балармен айналысты ғой папасы. Сол балалармен бірге Данияр сол залда жүріп, 7 жасында сөйтіп жүрді де. Бір күні мен де рингке шығамын дейді папасына. Папасы айтты, сен дайын емессің, мен ана баламен шығамын дейді. Сіз сондай әңгімеге куә болдыңыз? Иә, мен өзім куә болдым. Ойтады, мен осы баламен шығамын, папасы айтады, болмайды, ол уже бір жыл айналысып жүрген бала, сен әлі қайда залда ойнап жүрсің, ештеңе білмейсің. Жоқ, көрейінші мен шығарсын дейді. Тоғыздағы бала бұл жетіде. Соны екеуін просто спарринг жасатады ғой. Сөйтсе Данияр ана баланы ұтып алып тұр дейді. Қарасам, стойкасы да бар екен, ударлар да бар, үйрене берген болып тұр ғой, жай ойнап жүр. Жай ойнамаған болып тұр ғой, иә. Данияр 7 жастан бастап кетті. Иә, 7 жастан енді залда жүріп сол. Бірақ сіздің айтқаныңыз тыңдамады, сабағы жақсы оқисың болма деген. Жоқ, ол маған уәде берген, мен жақсы оқимын деп. А, бокстан жүрем, мама сабақ оқиды. Мен алдады ғой енді. Мама мені екеуінде алып жүрем, оқимын деп, бірақ бес бітіргенше отлично бітірді негізінде. Сосын ар жағы сборлар, көп жаттығу жиындар басталып кетті, сонымен жаңа жайлы 1-4, 2-4 сөйтіп сосын көбейіп кетті. Сөйтіп, өзіңіздің есіңізде қалған Даниярдың ең алғашқы жүлдесі. Мәселен, 2 айдан кейін Сырлыгүлі апаны анау Түркістан 95 деген клубпен қуантқан. 2 айдан кейін. Сөйтіп, сіздікі қанша жасыңызда өзіңіздің ең Даниярыңыздың жеңісіне алғаш қатты қуанған кезіңіз бұл? Алғаш қатты қуанған кезім сол. Өзі 8-де болды ау деймін ол кезде, кәдімгіде бір областной ма, неге қатысты, қалалық. Сонда өзінен 2 жас, 3 жас үлкен балалармен қатысып, соларды бірінші, екінші, үш бойын жеңіп, жаңа бірінші орын алды сол кезде. Бардыңыз ба сіз? Мен бардым, ол кезде баратымын, қарайтымын, көретін, енді ол кезде бала жаңа қызық қой енді. Біз қазір Даниярдың боксын өнерін бақылай бастағанымыз кейінгі жылдар. Ол олимпиада чемпион болғанға дейін 4-5 жыл, одан кейінгі кездерде ғана оның қазір қандай ғаламат техникаға екенін бүкіл қазақ білет, әлем білет. Ол сол кезден сондай ма сонда? Ол кішкентайынан енді білмеймін, Алла тағала өзі солай өмірге келтірген болып тұр ғой енді. Еш уақыт талант туа біткен талант деп ойлаймын өзім, өйткені деген ол сол кезде бірде бір өзіне соққы тигізбейтін. Кіммен істесін, өзінен 2 жас, 3 жас үлкен, или уже жаңағы 3-4 жыл опыты бар балаларға, өзіне соққы тартпайтын. Сұмдық қой расында. Мен ана ретінде сұрақ қойғым келеді. Әр баланың өзінің мінезі болады. Кішкентай кезінде мінезі қатты білінеді. Қырсықтығы, бір тіл алмайтындығы, болмаса жаңағы түбіл бұзықтығы. Енді Сырлыгүл апа, Бекзат қандай болды? Бұзық болды ма? Жоқ. Бекзат бұзық болмады. Бекзат қыз сияқты болды. Бірде бір рет линейкаға шақырған жоқ па сізді мектеп директоры? Жоқ. Бекзат бір қыз сияқты кішкентай кезінде. Данияр майысқақ, Бекзат қыз сияқты. Қыз сияқты бала болып өсті. Иә. Ешқандай сөз қайтармайтын бе сізге? Қайтармайды ешқандай. Қойыңызшы апа. Жоқ, рас, сен сондай бала болды. Иә? Иә. Қазір мен баламды қалай тыңдатамын деп жүрмін. Бізді керісінше. Ондай болмады. Өте бір андай бұзық болды Данияр. Жәрдегі гүл, мына көшеде садикке алып бара жатам, кішкентай кез ғой енді, 3 жасар. Иә, иә. Ана забордың сыртында гүлдер өсіп тұрады ғой, гүлдер. Иә. Сол гүлді маған алып бер деп жылап жүрмейтін, садикке бармайтын. Сондай бір қыз мінезді жігіт болып өсті. Қыз мінезді болып, қырсықты ба? Мен одан боксер шығады екен деп ойламаған жоқ. Шынымды айтайын енді, иә. Балалармен төбелеспейді ме кішкентай кезде? Ол балалармен төбелеспейді де, бірақ бірінші атаман, екінші атаман, бір үшінші, төртінші класқа дейін келеді, үйге келеді. Мама, мен бірінші атаманмын, мен екінші атаманға түсіп қалдым дейді. Сонда ол қалай атаман болады, мен түсінбеймін, ұрып соғып атаман болмады ол. Балдарды ақылымен андай қылып, кішкентайынан бір сондай қыз мінезді. А кімге ұқсаған қыз мінезі? Кім, көке сондай ма? Көкесі енді қыз мінезді деп айта алмаймын. Ер мінезді ғой енді. А кімдер ше? Ана Мақсат, Бағдаттар ше? Мақсат, Бағдаттар бәрі спортқа қатысты ғой біздің балалардың бәрі енді. Қыз мінезді болған жоқ пе ешкім? Болаттар. Ордажық енді, ордажықтары жоқ, бірақ бәрі спортқа қатысты, бір жақсы жігіттер болып өсті. Үйге көмектесетін бе? Көп жағдайда. Балалардың бәрі жағдайда. Ол балалар көмектеспейді.
ол балдардың бәрі біздің уақытымызда қыз-қызап үйді өздері бөліп-бөліп алып, біреу пол жуат, біреу ыдыс жуат, мен жұмыста жүрем. Бекзат не сейдің, Бекзат не сейдің? Бекзатқа жағы ең бір қызығын айтайын енді. Ақыр айттық қой деп қойсаңыз. Ана үлкен балам армиядан келген ғой, енді әбден көріп келген, андай өзі көміз отып келген жаба. Әйде. Е, ана қыздардың папасы. Содан бір күні жұмыстан келіп қалсам, ана Бекзатымды пол жуғызып қойыпты, өзі қарап тұр ана солдаттарға пол жуғызғандай қылып. Ана балам пішілдеп пол жуып жатыр, үндемейді. Мен келгеннен кейін көзін жас шығып кетті. Содан қаншада ол кезде? Ол уақытта енді 4-ші класта ма, кішкентай ма? 10-11 ма, иә. Ана армиядан келген жігіт. Ол армиядан келген. Ой, кішкентай. Көтене теуіп тұр. Дедовщина. Иә. Сөйтіп енді қыз мінезді болып өсті деп айта аламын, Бико. Бекзат Бико дейтін мен енді. Бико. Иә, Бико. Содан Биконы ажыратып алдыңыз ба үлкен ұлға? Иә, сосын ұлым айтам ғой, енді ол армиядан келген, анау кішкене тәртіпті болсын дейді, ананы тәртіп күтіп жатыр. Мені маған еркелейді ол енді қыз сияқтанып. Мен ол айтқанын істеймін енді. Мен одан боксшы шығады деп ойламаппын, сөзінің шыны керек. Иә. Сөйтіп жа қой балам, ойбай, бұған үйтпе деп жағы өзім жүрегім ауырып кетті, ана баламды полды жуғызып қойыпты балама. Ал жаңағы Бекзаттың жарыстарына барып жүрген кезде Бекзат қалай еді? Сіз ұрып жатқан кезде Бекзатты жүрегіңіз ауыратын ба еді? Мен жүрегім ауырғанда мен қарай алмайтын тұғым. Мен бокста, бірақ негізі Бекзат өзіне соққы дарытпайтын. Оның бәрі айтады ғой енді оны. Соққы дарытпайтын. Ана неден келген уақытта қандай жарыстан келсе де денесінің бәрін қарап шыған, бірақ денесінде көгерген жер көрінбейтін ол. Өзіне соққы дарытпайтын. Оны енді тренерлер де айтатын. Мен теңемін дейді. Маған тілектес болып отыра беріңіз дейді. Түсінде бір нәрсе көрген шығар ғой, аян ба? Аян көреді ғой енді. Түсінде аян көрген жәлдегі ана бізде бабамыздың мешіті бар ғой, әзір жылтын бабамыздың мешітінің алды қара құрым адам дейді, айтып жатыр малған. Бір кісі келді дағыны, жағы үлкен басына мындай не ораған бабамыз деп қояды, ол бабам дейді. Негізі ол қай аққа жарысқа баратпасын, қай ақтан келмесін, кетіп бара жатқан уақытта бір екі сағат уақыт алып Шымкенттен ауылға Түркістанға барып бабаның басына Құран оқып, оған ол не болған енді? Дәстүр салтты әбден ұстанып алған дейсіз ғой. Солай етіп кететін. Сонда айтады, бабам келіп дейді, менің мойныма алтын медалды салып кетті мама, Құдайдан тілеп, анандай етіп, үйде отыра беріңіздер. Алтын медалды мен алып келем дейді. Ол өзі түс көріп түсін айтты. Соныменен біз енді анамын ғой, мен де көрдім. Сонымен біз баламыз жеңіліп қалады демейміз, анау неде кетіп барған спортшылардың әрқайсысына жорамал айтады ғой, кетіп барған айтылып жатады ғой. Сонда біздің Бекзаттарды айтпайды ғой. Айтпайды, айтқан жоқ ешкім. Олар 80-ші жылғы кішкентай балалар, ана ойынды барып, қалай болатынын көріп кесіп. Ол тәжірибе деп. Бірінші тәжірибе. Келесі неде, енді 4 жылдан кейінгі олимпиадада бұлар енді алады ғой деген ой туды ғой оларда да. Қазақтың маңдайына біткен аздаған олимпиада чемпиондарының ішіндегі орны бөлек Бекзат Саттарханптың және Данияр Елеусіновтың аналары біздің хабарымызға қатысып отыр. Сонымен Данияр сотқар жігіт болды дедіңіз ба, Ғали апа? Кішкентайынан? Сенем енді Данияр, менің ойымша сотқарлау болды. Сотқарлау. Клиникаға шақырды, сізді директорға. Күнде мектепке күнде барасыз? Мектеп аптасына бір рет. Жоқ, мектеп үйдің қасында күнде шақырады. Не, неміз қолжағдайды? Не істейді көп жағдайды? Көп жағдайда енді как раз, иә, жоқ, ол кезде бір төбелесті де, жаңағы төбелескенде енді. Иә, анау бір сол кездер бір кішкентай қиындау жағдай заман болды ғой. Данияр мектепке барған жыл 2-ші класс оқып жүр. Күнде шақырады, сосын Даниярға айтам, балам мені ұялам мектепке баруға, неге сен мені шақырта бересің, ұят қой десем. Енді мұғалімдер өздері дейді. Мұғалімдер мен шексетті, білмеймін, балалар мен шексетті. Сосын директордың алдына барамыз сымырып. Сосын мен айтам, күнде барамыз, ұят қой енді десем.
соңғыда айттым, Данияр, енді мені шақырса, дедім, білмеймін, мына жерден көшем, дедім. Сөйтіп қорықтыңыз ба? Мына жерден көшем. Сонда не, ұра ма екен? Жоқ, ұрмайды. Жағы, балалармен енді, жаңа неше түрлі класта, неше түрлі бала бар ғой, енді біреу бірдеңе болады, тағы бірдеңе. Бұл балаларды жинап, сол лидер ғой жаңа, бірінші атаман ғой, тип, бірінші атаман ғой енді. Сол енді кейде бір мектепке бірдеңе жинап қалады, сол кезде бір бала әкелмейді, мұғалім ұрысып қалса, соны сразу тұрады да мұғаліммен ұрысады. Сіз неге одан сұрайсыз? Сіз неге оны ұялтасыз, оның жағдайы жоқ. Әділдігі сұм болу. Сіз қалай, иә, күрескер білмейм бір. Күресетті жүрді әйтеуір көмек. Ол қазір сізге айтуға ұялады, сіз неге оны ұялтып сұрасыз, иә. Неге сіз оны ұялтасыз деп сондай мұғалімдермен ұрысады. Сосын мұғалім мені шақырады. Сосын мен айтам, енді бір жағынан қарап тұрсам баланікі де дұрыс қой. Деп. Енді тағы да бір жағдайда, сондай жағдай көпті. Бір жағдайда, мысалы, сіз маған дұрыс төрт қойдыңыз, неге қоясыз дейді. Отыр төрт дейді ғой енді оған. Төрт алғысы келмейді. Иә, неге сіз маған төрт қойдыңыз дейді. Бая мама өде берген. Иә, сіз маған неге төрт қойдыңыз, мен сіздің, мен беске сізге айттым. Жауап бердім. Үш қосымша сұрағыңызға жауап бердім. Ой, бәрін сала береді екен ғой. Сіз дегенің жаңағы кезекші мұғалім кірді, сіз сонымен сөйлесіп тұрдыңыз. Сіз осы тақырыпты өзіңіз білесіз ба деген болатын. Ал енді балалық шағынан олимпиада чемпионы. Дежелік тұратыш, дәл осы жерде бір нәрсені ұмытып кетеміз. Көп жағдайда ше. Мектепте болады ғой алғашқы махаббат. Ең алғашқы махаббат. Басталады дискотекада. Партадан. Партадан. Ал сол партадан басталған махаббатқа келейікші. Жоқ, партадан. Ондай махаббат естіген жоқпын. Естісеңіз де қазір айтпайды. Бізде ондай махаббат үлкен балада болған, Даниярда ондай болған жоқ, ол кейінірек. Болмады ма? Ол бір сұққа не? Жоқ. Мектепте тіпті ұялатын ол маған айтпайды. Ол кісі енді әділдік үшін күресіп жүрген адам махаббат. Иә, қандай ұсақ түйекке баса ұрта ма қарама? Бекзат негізі қызық ұсап өсті ол. Мен одан боксер шығады деп ойламағам негізі. Сонда махаббат болған жоқ па бір? Иә, болды ғой махаббат. Деген болды бір қызды жақсы көріп, ауылда бір қызды жақсы көрді, өзімізден класстас. И 8-ші сынып, олар 8 жылды бітіріп, 10 жылды бітіріп, 13 жасында. Бір бала атаға жете туады, бір бала атадан өте туады дегенде, кей бала ата-ананың жолын қуып жұлдыз болса, кейбіреуі жұлдыз болып ата-ананың атын шығарады. Сондай балалардың бірі тек біздің елімізде ғана емес, Ресейде де танымал Амина Малғаждар, бірақ халық оны Аминка Витаминка деп таниды. Бұл кішкентай жұлдыздың Инстаграм желісінде 1 миллион оқырманы бар, ал YouTube арнасында одан да көп. 1 миллион 850 мың. Бар, шай қой. Мама, давай в кино сходим. Осындай танымалдықтың себебі Амина түсіретін вайндарда. Өзінің күлкілі бейне жазбаларын Амина туған сіңілі Адиямен бірге түсіреді. Адия апайынан 1,5 жас кішкентай болғанымен дарындылығы кем емес. Бұл бейне жазбалардың режиссері, сценарийшісі, операторы, үш қыздың анасы Арай Малғаждар. Келесі кейіпкеріміз шетелде Қазақстанның атағын шығарып жүрген жас әртіс Софи Манасян. Софи өте дарынды биші, музыкант және өнер адамы. 2017 жылы Софи Америка Құрама Штаттарының фортепиано ұстаздарының ұлттық гильдиясының алтын үздік белгісін алды. Ал жуырда балалар мен жасөспірімдерге арналған Nickelodeon арнасында рейтингтік шоудың басты кейіпкері ретінде түсірілімге кірісті. Қазіргі кезде Софи Лос-Анджелесте ең мықты хореографтардан білім алады. Софидің анасы Ольга Югай өзінің барлық уақытын қызына арнап, еліндегі туыстарын, үйін тастап шетелде Софидің арманының артында жүр. Тұңғыш рет Астана қаласында өткен Муз-ТВ арнасының арнайы гравитация премиясында халықтың дауыс беру нәтижесінде Қазақстанның үздік әншісі атанған, белгілі хит әндер мен бейнебаяндардың иесі
тек Қазақстанда емес, Қытай Халық Республикасында, Қырғызстанда, Өзбекстанда, тағы басқа елдерде аты мәлім, Қазақ даласының мақтанышы Қайрат Нұртасты осы тізімді толықтырады. Анасы Гүлзира Айдарбекова Қайраттың көлеңкесінде жүріп, баласының жұлдызын жандыруға бар күшін салды. Келесі кейіпкеріміз тамаша дауыс иегері Гүлмира Әзбесхан. Жас әнші, инстаграм жұлдызы, блогер. Өлең айтып тұрған бейне жазбаларын қаламторуға салып атын шығарды. Гүлмираның басқа әнші немесе блогерлерден ерекшелігі анасымен бірге де ән айтады. Және де көп уақытын анасымен бірге өткізетін көрінеді. Қазіргі кезде блогердің анасы Зульфия Әзбасханда инстаграм желісінде өз парақшасын ашып, 13 мыңнан асатын оқырмандарын бейне жазбаларымен және суреттерімен қуантуда. Ғалымдардың пайымдауынша, қарапайым адамның IQ көрсеткіші 100-120 балл шамасында болса, өте дарынды балаларда IQ 175-ке дейін баратын көрінеді. Бұндай адам 3 миллионның ішінде біреу ғана болады екен. Мысалы, атақты физиктер Альберт Эйнштейн мен Стивен Хокингтің IQ көрсеткіші 160-тан аспаған. Енді алғашқы махаббатқа келгенде осы жерден кішкене үзіліс жасады ғой. Өйткені біздің келесі кейіпкеріміздің балаларының алғашқы махаббаты қандай болды екен? Бірден Айнұр Жүгінісоваға қошемет көрсетейік. Қош келдіңіз Айнұр ханым ортамызға. Сіздің де жағдайда 4 ұл. Міне, Бекзат Саттархановтың анасы да 4 ұлды дүниеге әкелген. Шүкір, шүкір. Менің әзірге 2 ұлым бар, енді 4 ұл дүниеге әкелсем, менің жағдайым қалай болар екен? Көз алдыма елестете де алмайды екен, шын айтқанда. Үйреніп кетесің бе? Үйреніп кетесің бе? Төрт бала төрт жақтан ғашық болып жатса. Масқара ғой, а? Жақсы ғой. Айтайын ба, негізі Айнұр ханым әже. Білесіздер ғой, а? Иә, шүкір. Иә, қарасы қандай, иә, қандай әдемі әже. Әже деп айтуға аузың бармайды ғой. Махаббат демекші, жалпы мынау өңшең ұлдары бар, ана көз алдына елестете алмайды екен, қызға деген махаббат қандай болатын? Менде өзімде сондай сезім. Бірақ кейін балаң өсе келе, әр адам соның ішінде білмеймін, мүмкін мен мына өзімнің мамандығым көмектесті ме, мен өз-өзім дайындай бастадым. Балаларым өскеннен кейін, мысалға, ананың балаға деген жаңағы қызғанышы келінді жек көруі неден басталады? Сол өз-өзін дайындамаған анадан басталады. Ол балаң өсе келе өз-өзің дайындауын керек. Өте бір жақсы мынау лайфхак тыңдаған адам бар. Иә, сондықтан да мен бір неше балам өсе бастағаннан кейін 16 жасында Рүстем, ой, ол ғашық болғыш жігіт еді. Ой, бір ғашық болғанда. Мүлдем ғашық болмаған жігіт. Да, ой, біздің 16 жаста жылап, ана өзбектің қызын алып келемін деп, мен алдап солып әкесі екеуміз жылайды алып кетемін қолыма. Өзбектің қызы. Бізде осы келінге дейін бар ғой. Түрлі-түрлі ұлттардан өтті көрсетті. Бүгін негіз неше түрлі әкесімен сұхбат болды. Айжанның көңіліне тиетін болып тұр ғой енді. Қызым біледі бұны бәрін. Ана өзбектің қызына ғашық болды. Содан деген, Айжанның мықтылығы сонда. Сол небір ұлттардың бәрінен жаңа ұмыттырып, өзінің нағыз қазақтың қара қызына үйлендіріп, үйленіп отыр ғой. Ол өзі бір нәрсе түрткі болады, басқа ұлттың өкілдеріне ғашық болу деген. Бала, ұл балада, менің бір туған бауырым сондай болып, ақыр түркменнің қызын алды ғой. Білмеймін, былай қарасаңыз тәрбиеде жоқ. Қазақтың қызына мүлдем жоламайтын. Мен таң қалдым. Сондай болады екен. Ондай адамдар да бар екен. Мен де бір шыма естідім, мысалға айтады, мен бір қызды білемін. Мен қазақтың жігіттерін ұнатпаймын дейді. Ол бір ұлтқа деген жек көрініш емес. Жек көрініш емес, өзінің бір басқа ұлтқа кішкентай кезінен солай бола ма екен, бірақ Рүстемде ондай болған жоқ. Бірақ өзі ғашық болғыш жігіттер болады ғой, романтик. Ай бір жылтыр көрсем, осы менікі болса екен деп армандап тұрады ау деймін. Өзбек болды, ары қарай кеттік. Өзбегі де кетті, еврейі де кетті, тіптен айтып отырмын ғой, болмаған орысы да кетті, украин да кетті, арасы да сөйтіп келіп бір қазақтың қызына келіп тоқталдық. Шүкір. Қазір, иә, өзіміздің. Ал енді төрт ұл, жаңа айтып отырмыз, енді туылған кезден бастадық. Біз енді соншалықты айтқанымыз, соншалықты біз анау кесір тілігімен дүниеге келді ма деген сұрақтарға дейін кетті ғой енді бізде. Рүстемнен бастайықшы енді, Рүстем ғой көбірек халықтың назарында жүрген. Рүстем жоспарланған ол ғой. Әрине. Күткен кәдімгі. Күткен, иә. Ешқандай да, міне Ғали апама да айтқан ғой, дәрігерлер болмайды көтеруге деп. Жоқ, біз бұл енді бірінші тұңғышымыз ғой ол. Күтіп, кәдімгідей осындай ұл болса екен деп армандап, кәдімгідей сөйткен баламыз ғой. Дүниеге қанша килограммды қолды ғой? 2 килограмм 850 ақ болды. Кішкентай ғой. Өзі менің балаларымның бәрі солай,
өз туылған сайын өсті де. Екінші 3 кило 550, үшінші 3 кило 350, одан үшінші 550, төртіншісі 950, 3 кило. Төртке жете алмай қалдым енді. Енді бір қыз бала көрген асты бар еді. Келіп жарыспай ақ қояйын. Ой, жоқ па не ондай планды? Жоқ, қазақтарда дәстүрді білетін қазақ әйелі үшін мен үшін ерсілеу сияқты өзі. Мынау не істеп жүр, келді мен жарысып деп. Жоқ, үстінде бөлек шығарыңыз да, смело. Смело деп. Енді Айнұр, жаңағы қалған ұлдардың барлығында жетістігін білеміз. Жақында ғана біреу үлкен бас жүлдемен оралып жатыр. Бұл да өте сондай қуанышты жағдай. Мына кісілердің баласы олимпиада чемпионы болып отыр. Жалпы әрбір ана армандайды ғой, менің балам бір әйгілі болса екен. Бар ма тәсілі, рецепт? Айтайықшы басқаларға, өзгелерге. Не істеу керек баланы солай тәрбиелеу үшін? Ұл баланы әсіресе. Енді тәрбие қараңызшы. Өзіңізден жоғары бала тәрбиелегіңіз келсе, айтқаныңызды істетем деп тұрыспаңыз. Баланы сәл жіберіп қойып, болады ғой, мына қуыршақтар театрында бүйтіп, бүйтіп корректировка жасап отырады. Сөйтіп қана алыстан корректировка жасап отырған дұрыс та баланы. Бір 5 жасқа дейін жібердіңіз. Бала қай нәрсеге бейімді? Қарап отырсыз. Бейімді, бейімсіз мынаны істей алады. Шахматқа да бердік, анаған да бердік. Бірақ оның ішінен ол жаңағы алға озып шыға алмады. Бірақ әнді келген кезде ол көзі жан арқасы қозып, кәдімгідей сахнаға шыққан кезде сахнада туылғандай болды да бала. Еркін өсіру керек, мен түсінемін. Еркін өсіру керек. Өйткені, мысалға бізде енді қазақта бар әке шешенің айтқаны шықпау деген. Содан кейін де біз қамшылап аламыз да баланы. Кейін, әй мынау әкесінен аспай қалды дейміз. Содан бірінші сәл еркін өсіру. Еркін өсіру. Ойлан отырыңыздар, Ғайля апа. Аха. Иә, сондай бір рецепт. Еркін өсіру. Содан жаңағы баланың неге бейімді екенін білген кезде тура сол жолға салып, әдемілеп тұрып, сол жолға өсуіне көмектесу. Былайша айтқанда, егер сіздің балаңыз футболист болса, онда сіз оны міндетті түрде Мадридке апарып, Реал Мадридке барып. Иә, мен енді оны бекер айтып отырған жоқпын. Демек, сен ақша құй деген сөз. Әрине. Егер баланың сол бір ерекшелігін байқасаң. Әрине. Өйткені, мысалға бизнес ашам десеңіз де ақша саласыз ғой. Иә. Сол сияқты баланы да адам жасайын десеңіз, тапқан тергеніңізді әкеліп, басқа бір дегенге салмай, сол балаға салыңыз. Сырлыға апа, сіздің жағдайыңызда Бекзаттан бір чемпион шығам деп, чемпион шығады деп күткен жоқсыз, бірақ ол чемпион болып тұр. Сіз басқа нәрсемен айналысқаныңызды қаладыңыз ба? Негізі 91 жылдай қатысты ғой Бекзатында. Ауылда өз қатарлы балалар қатысты, бәрі қойып қойды. Таяқ жейді. Енді оңай емес қой, таяқ жейді олар. Таяқ жейді, бәрі тастап кетті. Бекзат қана қалды ғой енді. Ол біз екі ортада 12 километр біздің ауылдан неге барып, мектепке қатысады, университетке барып, Түркістанда қатысады. 12 километр. И ауылдың балалары көше-көше төбелесіп жатады ол қатарлы балалар. Енді біз анамыз жа айтамыз ғой, қоясаш дедім мен бір күні балаға. Бәр тасап кетсен енді қоя ғой десем, мама сонда менен теңге сұрайды ғой енді. Рат болады, ортада жүреді, 10 теңге, 10 теңге барат келет. Сол жол қаражат сұрап, оқудан келет, бір сағат сабақ дайындалады, өз жазып қояды, онда әзіп кетеді тренировкаға. Соған енді теңге сұрап тұр ғой, сол мен қоя салшы деймін ғой енді балаға. Теңге бермесеңіз, бермей ақ қойыңыз, мен бокс тастамайым. Жаяу барып, жаяу қайтам дей. Балама бүйтіп қарасам, шынмен, ынта-шынтасымен балама айтып тұр. Сосын, жарайды балам, сен шынмен айттың ба? Иә, мама, иә, жарайды онда. Мен, сонда 16 жаста менің Бекзатым бір жыл болған қатысқаным. Мен саған онда қой деп айтпайын дедім. Сен өзің боксты тастап кетсең, оны көрермін. Тастамасаң, мен саған қой демеймін, тек көмектесемін дедім балама. Баланың еркін. Баланың еркін. Еркін жібермесеңіз, одан ешнәрсе шықпайды. Баланың пиғылын білу. Данияр да оңай болды ғой. Данияр папасы тренер. Ағасы залда жүр. Сондықтан оның жол даңғыл болды, біршама. Жол даңғыл болды, бірақ оған бір кедергі болды. Мен сол бокспен айналыспай-ақ қой дедім, оқы дедім, жақсы оқитын.
Өлең оқитын. Сіз кім болған? Өлеңдер өте жақсы оқитын. Кәм, ақындар. Қойлымдарда ойнайтын. Қойлымдарда? Әртіс болатын. Таныстырсаң өзінде. Ол футболшы да болды, лучшы нападайшы. Оның алдында выбор көп болды. Жа, таңдайтын заты. Бірақ соң бір күн ойлану, бір неге Алматыдан келіп, Асанәлі Асымовтың несіне. Иә, осы баланы әкетейік деп, кастингке. Сосын айтыпты, мен үйден сұрап келейін. Мамадан ғой? Иә, мамадан. Содан маған айтады, мен соған барсам, мен айтам, енді бұл жерде сен өзің таңдайсың, қазір кетсең, сен сол жақта актер боласың. Иә. Әртіс боласың да сол Алматыда қаласың. Иә. Өзің білесің. Әлде болмаса, жаңағы оның алдында жаңағы лучшы нападайшы футболға шақырып отыр. Елде сонда барасың ба? Әлде жоқ қана өлең оқисың ба? Өзің қара. Сосын тұр тұр. Әй, жаман ба. Қой. Боксер бола берейінші. Боксер бола берейін мен. Сонымен енді бокс таңдадым. Барлықтарыңызды байланыстыратын бір нәрсе. Баланың айтқанын тыңдадыңыздер. Балаларыңызға сендіңіздер. Мүмкіндік бердіңіздер. Дұрыс па? Кезінде балық шаға өте тәртіпті бала деп ойлаймын сол енді өзім. Бойда кішкентай болған. Өзде кішкентай болған. Негізі енді кәдімгідей балалар әрбір ауылдың баласы секілді тентек болған. Сен менің қолыма сағынамын жүрек. Төртінші, бесінші класстан бастап сондай не қала байқауларға қатысқан. Сонда үлкен дәрежеге жетем деп, өзің сонда арманы болды. Сол енді өзім ойлайым, сол арманға менің балам жетті деп. 12-13 жасарда келген сондай бір ойы. Мен походу әші болам деп. Ал егерде Ринат әнші болмаса, онда кім болушы еді? Әнші болмаса, мен өзімше бір инженер болама деп сондай бір ойым болды. Бала кезіндегі бір қызықты оқиғаңыз? Мен білемін, мен памяти Канарейка Чехнова. Ондай-ондай ойлар оқиғалар жоқ, мен осы есімде жоқ сондай оқиғалар. Соншама тәртіпті бала болды. Сонда балалар бұлай қиянқышылық жасаған дегенде, ондай мен Ринатта осындай енді білмеймін. Бай, ондай көп болған ғой. Мамаңызды тыңдамай, мама мен айғай шумен үйден шығып қаласың ғой. Таңертең бастап кетесің да кешке қарай қайтасың үйге. Сондай, конечно, болады ондай. Бірақ қазір 30-ға келіп, түсіне бастайсың. Иә. Мен сіздерді қатты сүйем. Аман болыңыз, мам. Көп рахмет. Сүйем ғой сізді. Студиямызда алып туған аналар деген бағдарлама өтіп жатыр. Дәл қазір бізге өте бір әдемі естелігімен бөліскісі болған Ғалия апай. Сөйтіп Бекзаттың? Бекзат емес, Даниярдың. Жоқ, жоқ. Даниар, осы Ермахан, Бекзат қатысыватқан жарыста ол бала болған. Олимпиада чемпионы. 2000 жылы. Иә, 2000 жылы. Ол кезде ол 9-дағы бала. Сонда енді Қазақстанның құрама командасы бірінші бой, екінші бойда жайлып-жайлып балалар құлаватыр ғой. Енді ұтылып шығыватыр, сонда күнде жылайды. Не мынау бүгін ұтылып қалды, бүгін анау ұтылды, бүгін мынау ұтылды. Соны ең аяғында жаңағы Бекзат пен Ермахан қалды, екеуі чемпион болтынды. Соны азырқанып тұр ғой. Мен айттым, балам, екі чемпион бұл өте жақсы ғой десем. Жоқ, немен бәрі ұтылып қалды, мен обязательно чемпион болам деп айтам. Сол кезде. Сонда қатты қобалжып осы балаларды қарап отырды.
Ермаханды, Сантарханды, Бекзат енді жалт етті ғой, шыны керек өгіздетіп, одан ешкім күткен де жоқ. Ермахан енді ол, кәдімгі ол болады деген сенімде болды, оны күтті. А Бекзат ол жасынан жарқыта қалған бала ғой енді. Даниярдан да күтіп бір рет болмай қалды екіншісінде болды. Даниярды енді әуелден енді жаңа... Біз енді оны баратын кезде болды дедік қой, Даниар чемпион. Yeah. Деп шығарып салды чемпион. Сол нәрсе, иә? Ол кезде ол өте жас қой енді. Жас, иә. Өте жас. Иә, ол кезде ол өзі сол негізінде оның арманы сол сонда чемпион болсам, сосын Риода чемпион болсам деген арманы болған болып тұр, бірақ енді бір алла біледі ғой оны. Анау ол кезде жас болды, иә. Біз өзіміз құрттық масалар Бейжіңде. Чемпион деп шығарып салдық, ол әлем чемпионы тұтқаннан кейін. Соны ол әлгі мы предполагаем, Бог располагает дейді ғой. Айтқанда бір алла өзі біледі екен. Осында мүмкін жұлдыздар бізге қарағанда көбірек білген шығар, а? Иә. Не дейсіз, Құралай апа? Данияр Елеусіновтың кодын қарап отырмын. Артынан із қалдыратын адамдардың коды бар екен. Ол біздің және сіз айтып отырғандай Абай Құнанбаевтың коды болғандықтан ақындыққа да икемі бар, таланты бар, өлең шығарғанға, иә, тақпақ айтуға шабыты бар екен бізге. Талантты адам. Артынан қалыңыз, иә, біздің де кодымызды анықтап береміз. Сонымен қатар бұл біздің елбасымыздың саны жалпы 9 балада болып тұр, өйткені жәнегі бәріне башаға танымал, 2-7-сі бар, өте талантты адамдарда болады, жолы болғыш бала екен. Шүкір, ура! Алда әртіс болып кетеді деген жоқ па? Ақындық біреуді оқытуға жақын, жәнегі Абай Құнанбаев сияқты, не болмаса жазып артынан жазушы болуға болады, кітап шығаруына да болады, сондай таланты бар екен. Рингтегі тағдыр деген кітап жазатын. Ол кішкентай кезінде жазатын ғой. Мынандай өгізден детский журнал болды, ол соған кішкентай шағын өлеңдер жазатын, оның дәптері де бар. Мурзилка болатын. Иә, ол сосын кейіннен бір өлеңін оқып дейді, мама мына өлеңді сен кімге бердің? Бұны мен жазып едім ғой дейді. Кішкентай бір 3-4 жол. Оны мен мектептегі мұғалімдерге бере салған, ол басқа оқушының атынан шығарған екен. Қоқыстан шыққан миллионер фильмінің жұлдызы Дев Патель 27-ге келсе де ата-анасымен бірге тұрады екен. Әйел алмайынша актер туған үйінен кеткісі жоқ екен үйінен жасырмайды. Сумерке, яғни ымырт фильміндегі Джейкоб анасы және әпкесімен бірге тұрады. Кинодан түскен қаржы жігітке 10 үй алуға жетеді әрине. Бірақ Лотнер мырза анасынан ажырағысы келмейді. 41 жастағы американдық актер Брэдли Купер де әлі анасымен тұрады. Оскар номинациясына 4 рет сайланған актер Қызыл кілемге анасынсыз шықпайды. Қазір жазбайды. Бекзат Саттархановтың туған күні берілмепті, бірақ бүгін еске алу кеші болғандықтан айтып өтсек артық болмас па екен деп ойлап отырмын. Мен ойымша сізге мынандай ұсынысым бар. Қасыңызда отырған Бекзаттың қарындасы Ақниеттің атын Бекзаттың өзі қойған. Біз қазір сол Ақниетке сыйлық жасайық, сіз оның туған күнін жазуыңызда сіз Ақниетке айтып бере салыңыз. Жақсы. Және де Рүстем. Рүстем бар енді. Рүстемді айтсақ мирас ренжімес пе екен? Жоқ. Рүстем Жүгінесовтың кодында сәтті саны 4 екен, 4 дегеніміз адам тілге жақын болады. Кішкентай мүмкін, тіл арқылы адам өзін көрсете алады деп тұр. Ол жәнегі өлең айтуда, не болмаса журналистикаға да жақын. Тіл үйренуге де. Жалпы жәнегі публика. Тілді кішкентай кезінен, қазір 12 ма, әр халықтың тілінде айта береді әнді. Тура без акцент айтады. Білетін адам сияқты. Тез жат, білетін адам сияқты айтады. Және бір жақында, мысал, Грузияға барадыңа, балдардың менде барынды де бар осы қасиет. Кеше енді мерас 5-ақ күннің үшінде ғана шешілді оның конкурсқа, байқауға баратын, өткен Рүстем бару керек болған. Аяқ астынан қызық қой енді, өмір өзі Алла Тағала өзі білет. Рүстемнің даусы кетіп қалды да, 5 күн қалғанда біз мерас барады деп шештік. Өйткені енді ана жаққа звондаса айтады, бізде налоғ, егер сіздер келмей қалсаңыздар, мысалға ұйымдастырушы адамға карьерасына жаңағыдай қиын болады екен. Ол кісілер жыларман болды шыны керек. Сосын айттым, онда 2-3 жыл барады деді. Сосын одан кейін мирас 5 күннің ішінде жаңағы грузинін бір түнде жаттап шықты. Өткенде барғанда грузиндер орнынан тұрыпты. Грузиннің тілін қалай сен без акцента айттың деп. Бұл мен балаларымда бар қасиет. Тіл деп тұрсайды ол дірақ, Құрлыхан. Келеді, нумерология. Сосын жазатыны да бар.
әнде жазады, сөзінде жазады. Тілге бар екен, сол журналиста болуына болады. Сонымен қатар баланың көбінде сәтті саны және жеті саны жоқ екен. Сондықтан бұл бала көбінде еңбекпен алады. Өзінің дайындығы және шыдамды, өте байсалды бала екен. Шыдамдылығымен көп және белестерге баруына болады. Оңай келмейді, бірақ та еңбекпен келеді. Ағнеттің туған күнін және туған жылын жазып алыңыз да қазір. Сосын айтып бере салыңыз, біз бағдарламамызды... Қашан күйге тиеді? Қашан күйге тиеді? Қадырлы көрермен... Мәне біреуі, екіншісін көрсетіңіз. Сөйтсе дайындалып отырған қадыр. Мәне екіншісі. Енді ең басты Ақниетті көрсетіңіздер. Ағниет. Ағниетіміз. Ағниет Болатқызы. Қайсы үлкен апа? Мені Маржан үлкен, мынау қызым. Бірінші Маржан жібереміз онда. Жаттап алып. Жолдасы бар. А, ой, кешірім сұраймын. Бердік оқуды бітірді. А, иә. Сатарханова фамилиясы Сейілханова ма? Сейілхан. Маржан бәрі. Бәрі Сейілхан ба? Сейілхан. Сатарханов деген бұл үлкен фамилия ғой. Оны кім алды? Ешкім алмады ма? Тек қана жағы осы екінші ұлымның Ағниеттің кейінгі балам бар. Сатарханов Бекзат деп атын бергенбіз. Бекзат. Апа, сіз өзіңіз неге Сатарханов ұлмадыңыз? Мен енді білмеймін, біз дипломды ауыстырмай ақ қояйық дедік та, о басында сол дипломды нелеріміздің бәрі, құжатымыздың бәрі ауыстырмай ақ қояйық дедік та. Шөйбекова да мықты фамилия ғой. Иә, өзіміздің атымызды ағап кеттік. Таңда өзіміз де болды. Біздің келесі кейіпкеріміз Амирова күйеуінің фамилиясы ма екен, өзінің фамилиясы ма екен? Дина ханымның сұрайық өзінен. Келіңіз, Дина ханым, төрлетіңіз ақырын. Енді ойлап қалмаңыздар, Дина кімнің мамасы екен деп. Қазір сұрап аламыз, енді сегіз баланың біреу жұлдыз болатын шығар. Құдай қаласа. Бисмилла. Қош келдіңіз. Сегіз баланың анасы үлкеніңіз? Үлкенім енді 30-дан асты қой енді. Бұлай... Жаңа сегіз баланың деп қазыңдайды ғой, сұрта тұр, көрінбей ма не дейді? Менің үлкен ұлым өзім бірінші жолдасына болған. Одан кейін екінші рет тұрмыс құрдым да. Оқысының әйелі қайтыс болды да, со алты бала қалған. Не керемет! Енді түсіндік. Содан кейін арасында көпір керек қой. Сонген тағы сегізінші баланы тудық. Азамат. Общий бала. Иә, қандай күшті. Соның сегіз баласы бәрі менің балаларым ғой енді. Тамаша. Мен, әлбетте. Ол басына түспеген адам оны түсінбейді. Ренжімеңіз, Дина. Қалай екенін біз білмейміз бірақ. Ол қалай біреудің баласына ана болу деген? Шындығында? Өзім шешемнің жалғыз қызымын. Сонген өзі көп бала, семья қызығатын өзім, шынды айтсам. Құдай өзі не қылады, қараңыз? Соның осылай жолықтық енді. Одан кейін барып, жаңа бірінші жолдасы мен дұрыс тұралмадық қой. Аржан ойлады, менді олым да жалғыз қалмасын деп ойладым бір жағын. Сөйтіп қосылғанбыз. Алты бала. Алты бала. Бес қыз, бір ұл. Енді қазіргі заманында ол деген екінің бірі демекші, оған ешкім бара бермейді. Ол өт Өте мыңнан бір сирек жағдай. Неліктен алты балаға сондай тәуекелмен үлкен? Білмей, әйтеуір жас болдым ба, баланы жақсы көрдім ғой деймін. Содан кейін жолдасымды жақсы. О балалардың жасы қаншада? Ең кішкентай екі жаста болған. Қазір нешеде? Қазір ол қызым 18-ге келді. Үлкені 18-ге? Жоқ, кішкентай. Қандай. Ең кенжесі екіде болған, мен келгенде. Қазір 18-ті ол толды жақсы қыз. Мама дейді, бәрі де мама дейді. Әке дейді, мама дейді. Қыз оның үстіне. Мен бірі осы сөйке. Сол үш қызды? Үш қызды күйеуге бердім. Ота құрып, өздер тұрмыс құрады. Енді ұлдар қалды. Жақсы қыз іздеп жүрміз. Міне ма Сатархан ұлыстармен? Құлауын Сатархавтармен. Сейілхан енді бұлар Сатархан ұлыстар емес. Екі қыз отыр осы жерде. Бірақ ана тұрмысқа шыққан басқа да қыздар бар осы жерде. Қандай қыздар керек еді деп осы жерде хабарлады. Ағнет туралы Құралай ханым айтып жүрсің бірақ. Құралай ханым, кішкене жақындастырып айтыңыз енді, түсінікті ғой. Ағнет, сен цифрларың өте мықты екен, екі алтың бар екен, ол еңбекқорлыққа жауап береді. Және қандай да бір өнерің болу керек, не болмаса қолмен, дизайнер ретінде, не болмаса және шығармашылық өнер. Сонымен қатар қаржыге жақсы болады екенсің, екі үшін бар, есепке болады ғой, есеп шығарғанға шапшан адамдар, логикасы жақсы.
қаржыгер экономика және банктың оқуын оқыса өзін көрсете алар еді. Жалпы политиктің коды бар. Политика мен госслужба, үкімет адамының. Үкімет жолында үлкен және қызметкер есі болады. Жұлдыздар айтпай ма, қашан күйеуге тиеді екен? Тұрмысқа шығу 23 жасқа таяу. Қазір жас екен, жасы 18-де, 23 жасқа таяу. Иә, бұйыртса, алла қаласа, жақсы жігітке тұрмысқа шығады. Құдай қаласа. Бізді қыдырға батын қойған әдебиет туралы айтылған болатын. Құрметті көрермен, біз Дина ханымды шақырған себебіміз өмірде енді мінекей батыр аналарды шақырып отырмыз, балалардың жетістіктерімен бөлісіп отыр. Дина ханымның өзі де күйші. Өзі күйші. Кез келген әйел мұндай тәуекелге бармайды. Бұл жерде үлкен сезім болу керек, махаббат болу керек. Қазір көз алдыңа елестетші, сегіз құда құдағы үй болады ғой. Сегіз құда құдағы үй. Енді 10 жылдан кейін 36 құда құдағы үй болады. Хабарымыз бір әдемі әнмен аяқтаса. Қандай ән жақсы көресіз, апа? Бәрін жақсы көрдім. Жоқ, бүгін сіз айтыңыз, Алмасқа қазір өтініш айтамыз. Мен білмейтін әнді айтып қалсақ айтамын. Ештеңе емес, апам Белжайды айтпайды ғой. Апа, Музарттың репертуарынан. Негізі Музарттың өлеңдерін жақсы көремін, айтшы өзіңе. Қосылай, да, бәріміз? Сөйтеді. Өз балаңнан артық бала бар манам. Мәз боласың, жәрәй қалса шаруаңа. Теңізді де кешіп өттіп жетпейме. Жан ботасың, сағынғанда біздің Қазақстандағы және әлемдегі барлық аналарға арналады. Аналарымыз аман болсын. Келесте көрсікенше. Сау болсын.